Кейде жаныңды түсінер адамды таппай, жер бетінде жападан жалғыз қалғандай күй кешесің. Неге біреудің бағы жанып, енді біреуге жылап жүру ғана жазылған деп қынжыласың. Бірақ тағдырға өзіңнің бақытты болуға лайықты жан екеніңді қалай дәлелдейсің? Қалай өмірдегі қиындықтарды жеңіп, қуанышқа бөленуге болады? Ол мүмкін нәрсе емес пе? Өйткені кез келген адамның бақытты болуға қақысы бар. Тек оған апарар жол әркімде әртүрлі. Зайра мен Болат 20 жыл бойы бірге тұрды. Олардың ұлы Ерлан 18-те, ол колледжде оқиды. Зайра әрқашан байсалды мінезімен ерекше еді. Оның бұл мінезі Қонақбаевтар отбасында ұрыс-керіс, жанжалдың болмауына себепші болды. Таныстары мен туысқандары Қонақбаевтар жанұясын үлгілі отбасы деп санайтын. Осы уақытқа дейін Зайраның өзі де солай деп ойлап келген еді. Кейінгі кезде күйеуінің мінез құлқы өзгергенін байқайды. Болат жиі кешігетінді шығарды. Үнемі көңілсіз болып шаршап келетін болды. Қалжыңдасуы да сиреп кетті. Ұйқысы қанбай, тәбеті де болмай жүрді. Зайра оның денсаулығын уайымдай бастады. Күйеуінің осындай күйде болуына белгісіз телефон қоңырауларының қаншалықты қатысы бар болуы мүмкін. Кейінгі кезде Болат сол қоңырауларға бөлмеден шығып кетіп сөйлесетін болып жүр. Әрине, екі адам ұзақ уақыт бірге тұрғандықтан арадағы романтика жоғалады емес пе? Мұның бәрі жақын адамдардың бір-біріне деген құрметі, сыйласымдылығының арқасында шешіледі. Мен өмірде өле-өлгенше адал махаббаттың болатындығына сенбеймін. Ал бір-біріне деген құрметтің, сыйласымдылықтың, сенімділіктің болатынына қатты сенемін. Мені кейін кезде бөтен олар мазалап жүр. Сол күні Зайра күйеуінен базарға барып келуін өтінді. Бірақ Болат бара алмайтынын кесіп айтты. Зайра таң қалды. Өйткені олар көп жыл бойы азық-түлік алуға сәрсенбі күндері барушы еді. Апара алмаймын. Не болып қалды, бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс. Тек машина жөндеуге беріп қойып едім. Оған не болды? Сен маған машина туралы ештеңе айтпадың ғой. Соншалықты ештеңе емес. Жай ұсақ түйек. Жұмысыңдашы, бәрі жақсы ма? Жұмыс дұрыс. Жұмыс жүріп жатыр. Кейін кезде табыс азайған өзің білесің ғой, дағдарыстың кесірі. Бір жөні болар енді. Әрине. Телефон шалып отыр. Маған біреу телефон шалды. Біз Болат екеуміздің ара қатынасымыз шынайы ашық еді. Біз бір-бірімізді ешқашан алдаған емеспіз. Бірақ кейін кезде Болаттың мінез құлқының қатты өзгеріп кеткенін байқап жүрмін. Оның үстіне мен орынсыз ұрыс шығаратын адам емеспін. Ол өзінің жұмыста мәселесін туындағанын, жұмыстың болмай жүргенін айтты емес пе? Мүмкін мінезінің өзгергені сондықтан да болар. Әрине, Зайраның көп жыл бойы дәстүрге айналған кестесін бұзуға тура келді. Бірақ бостан-бос жанжал шығармай, базарға демалыс күндері барамыз деп шешті. Алайда, аптаның соңында да машина жөндеуден шыға қоймады. Болат, қыс босап қалды. Сен ертең біздің көлігімізбен мені базарға апарып кел азық-түлік алғанға. Ренжіме, апара алмаймын. Не болды? Машинаны жөндеуге қойып едім. Бұзылған жерлері бар екен. Қазір түзетіп olmasa кейін қол жетпей кетеді ғой. Қызық екен, сенің машинаң жап-жаңа емес пе? Айтпақшы, ертеңгісін Ерланның оқуының ақшасын төлейін деп, сейфін ақшалайын десем ақша жоқ. Мен оны машина жөндеу ақысы үшін алып едім. Сондай көп пе? Ол қандай сиқырлы жөндеу болды? Зайра, түсінесің бе? Мен ескі, сапасыз запчасть үшін базарға бармаймын ғой. Ал салондағы бағасы қымбат, өсіп кеткен. Онда дүйсенбі күні шоттан ақша ал. Сабақтың ақшасын төлеу керек қой. Не болғанын түсінесің бе, Зайра? Шотта да ақша жоқ. Сонда машинаның қай жері бұзылды? Компанияның жарты бюджетін қажет ететіндей? Зайра, өтінем, мен сені мазалағым келмеді. Компанияның жұмысы жүрмей жатыр. Дағдарыс, жаңа бағалар. Қысқасы, бизнес үшін маған ақша қажет болды. Бизнесте келеңсіз жағдайлар әркез болып тұрады емес пе? Бірақ Болат сенуге тұрарлық, жолы болғыш адам. Ол қандай қиыншылық болса да жеңіп шыға алатын. Әрине,
отбасылық қаражатты менімен ақылдаспай жұмсап қойған дұрыс болмады. Екінші жағынан, ол өзінің мәселелерімен менің басымды ауыртқысы келмеген дағы. Зайраның көңілі орнына түсіп, ұлы мен күйеуін қуанту үшін жақсылап тұрып дастархан жаюды ұйғарады. Ас әзірлеп жүргенде, оған жақын құрбысы Нағима келіп қалады. Күйеуі жұмысынан кешігіп жатты. Зайра өзі үлгермей жатқан соң, жолдасының кешігіп жатқанын байқамай да қалады. Сөйтіп жүргенде, кенет телефон шырылдайды. Алло. Алло, тыңдап тұрмын. Сәлеметсіз бе? Болатты бола ма екен? Ол үйде жоқ. Кім екен оны сұрап тұрған? Кешіріңіз. Алло. Не болды? Номермен қателестің ме? Олай емес сияқты. Бір қыз. Болады сұрады. Мәссаған. Ал керек болса. Несіне күлесің? Жетпегені маған осы еді енді. Күлетін де жайт емес қой. Жүрегім қобалжулы. Бәрі дұрыс деп айтайын десем, олай емес анық. Болаттың бизнесінде проблемалар болып тұратын. Бұндайды бұрында көргенбіз. Бірақ мәселенің бәрін өзі шешетін. Бөтен біреудің араласқанын қаламайтын. Ал енді міне, кез келген нәрседен күмәнданатын болдым. Құрбыммен бір нәрсеге алаңдайтын сияқтымын. Қош, өміріңде бірінші телефон соққан еткен бір қыз. Не болды соған сыншыны? Бұндай жағдай бұрында болған. Мен тамақ істеп жатқан кезде Болат телефонды алатын да сыртқа шығып кететін. Я? Онда ол бекер емес. Бірақ керулер үйлене сап жүріп жатады ғой осы. Керуде ашық жүреді. А сені 20 жыл бойы алдамаған. Мен басында Болаттың Зайраның көзіне шөп салып жүргенін сезген едім. Ол өмір бойы адал болды дейсіз бе? Қойыңызшы. Еркектердің бәрі сондай жүрісті емес пе? Біздің тіпті Зайра оны байқамайды да, көрмейді да, бақыттадым. Меніңше Зайра Болатты өз көңілдесімен төсекте ұстап алса да, оған сенбейтін сияқты. Сонда сен не? Болаттың көңілдесі бар деген кеп тұр ма? Сандырақтамаш. Енді өзің ойлап қараш. Ұялы телефон тұрған кезде неге ол сенің үйіңе телефон соғады? Көңілдестер әйелдерін білмегенін қалай ма деп ойласам мен. Ол ғажап емес. Мүмкін олай сенің орныңды басып қалу үшін әдес деп жатқан шығар. Мүмкін жүкті болып қалды ма? Нағима! Рахмет саған, жұбаттың мені. Мен өзің ойлап қараш, компаниядағы ақша бәрі қайда кетіп жатыр? Ақша демекші Болат кейін кезде шынымен де үйден ақша алып жүр. Баламның сабағының ақшасын төлеу үшін сейфтен ақша алайын десем ақша жоқ. Ол көлігінің ремонтына жіберіпті. О, құттықтаймын онда сені құрбым. Компанияның ақшасын бизнеске салдым деді. Нағима Болаттың келуін күтпей үйіне кетіп қалды. Ал Зайра онымен сөйлескен соң күйгелектеніп бар шындықты білуге нақты бел байлады. Сәлем. Сәлем, Зайра. Болат, машинаға не болды? Мүмкін алдымен тамақ берерсің. Айтуың қиын болып тұр ма не? Машине дұрыс, жөндеуде тұр. Жаңа машина аяқ астынан бұзылды. Отбасылық қаражат ұсталып кетті. Енді сенің зарплатаң азайып қалса, мен оған таң қалмаймын. Зайра, саған не болған? Мұны мен не айтпақсың? Осының бәрі сенің қатындарыңның кесірінен. Зайра, саған не болған? Қандай қатындар? Сенің көңілдестерің. Қайдағы көңілдестер? Сенімен бірге өмірімде бір ретте көзіңе шөп салған емеспін. Тіпті ол жөнінде ойлаған да емеспін. Енді сол ойлайтын шақ келген сияқты. Сен не деп тұрсың? Осының бәрін қайдан ойлап тапқансың? Сенің күмәніңнің бәрі былжырақ. Жұмыста мені іздеп үйге телефон соққан шығар. Тамақ бересің бе, бермейсің ба? Саған тоқалың тамақ берсін. Зайра, сен не деп жатырсың? Қайдағы тоқал? Болат, саған не болды? Дәріңді салшы аузыңа. Дәріңді салшы. Болат, қады? Алло, жедел жәрдем. Жедел жәрдем кешікпей келсе де, Болатты емханаға жатқызуға тура келді. Зайра емхана дәлісінде ары бері жүріп, өзін қоярға жер таппай әлек болды.
Дәрігерлердің айтуы бойынша Болат микроинфаркт алған. Дер кезінде көмек көрсетілгендіктен аман қалғанын хабарлайды. Дәрігер, жолдасым қалай болды? Жаман емес, жақсы болады, уайымдамаңыз. Тек шаршағандықтан болар. Күйзеліс бар ма, жұмысында дағдарыс бар ма? Иә, жұмысы ғой сол. Қазіргі дағдарыстың уақыты емес па, бәрі ойлағандай болмайды. Сіз уайымдамаңыз. Тек қана ең бастысы жаманның бәрі артта қалды. Сіз уайымдамаңыз. Тек үйде де тыныштық болу керек. Жақсы ма? Әрине. Рахмет сізге, дәрігер. Күйеуіңіздің қалпына келтіру үшін 3 айда кем дегенде уақыт керек. Мен сізге дәрілердің тізімін жазып берейін. Жақсы ма? Уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Рахмет сізге, дәрігер. Зайра үйіне келген бетте көңілі босап, көзіне жас алды. Айнымас құрбысы Нағима оған ортақтасты. Өзімді кінәлі адам сияқты сезінемін. Мен байбалам салмаған кезде бұндай жағдай болмас еді. Қош несіне кінәлі санайсың, өмірде тек бір рет айып салған екенсің. Мен оған өмірімде бірінші рет көңілдесің бар деп кінә тақтым. Сол кездегі оның түрін көрсең ғой қызарып кетті. Ол сенен қорққаннан емес, ол сенен ұялғаннан қызарып кетті. Білмеймін. Ауруханадағы дәрігерде үйдегі болған кикілжіңді білетін адамдай. Тыныштық керек деді. Масқара ұят болды енді. Енді не істейсің, онда отыра бер сөйтіп, ана көңілдес үйге кіріп келгенше. Барлық бәле бизнесінде шығар. Осы Зайра соқыр сияқты. Енді мына микроинфаркттың кесірінен өзін-өз кінәлайтын болады. Сөйтіп жүрген кезде шындықтың да беті ашылмас. Бірақ осы жағдайға түсіп өзі ауырып қалғанына мен сенімдімін. Бейшара құрылмай. Бұның бәрінді ұмытуға әлі ерте. Ана көңілдес сенің орныңды басып қалуға ұмтылса, онда бұның бір сыры бар. Мен сенбеймін. Болатын көңілдесі бар дегенді ойлағым да келмейді. Барлық бәле сол бизнесте шығар. Мен компанияға барып, мән жайды білген дұрыс болар. Өзің біл онда. Зайра түні бойы көз ілмеді. Күйеуінің ісіне араласқаны дұрыс па, дұрыс емес пе біле алмады. Бірақ барлық жайды анықтап, тоқ өтерін біліп, көңілін орнына түсіру дұрыс шешім болады деп ойлады. Сондықтан келесі күні Зайра күйеуінің жұмысына барды. Не айта беріңіз? Рахмет. Мен соңғы кезде қатты уайымдап жүрмін. Болаттың күйзелістері де жиілеп кетті. Және де соңғы бизнестерінде туған проблемалар тағы бар. Ол қандай проблема? Сіздерде бәрі дұрыс еді. Қалайша ол өзі маған айтты ғой, бизнесте біршама проблемалар туындады. Ол еш уайымдайтын ештеңе жоқ. Бизнес баяғыша бір қалыпты дөңгелеп жатыр. Қалайша? Енді өзіңіз білесіз ғой, күйеуіңіз қандай тиянақты адам екен. Ол кісі енді жылдағы отчеттармен бір қалыпты жүріп жатыр. Мәссаған. Әшейін. Ол мен алаңдатпайын деген шығар. Бәрі жақсы болса, Құдайға шүкір. Ол алаңдайтын ештеңесі жоқ. Бірақ алдында ол кісі қызметкерлерге арналған сыйақыны бюджетке аударуды бұйырған маған. Ал алдыңғы күні сол бюджеттегі ақшаның барлығын бір басқа шотқа аударды. Шынымен де қызық екен. Зайра мен Болаттың бірге тұрып жатқандарына 20 жыл болды. Осы күнге дейін Зайра өз жанұясын үлгілі отбасы деп санап келді. Соңғы кезде күйеуінің мінез құлқы өзгергенін байқайды. Болат жиі кешігетінді шығарды. Жұмыстан сілесі құрып шаршап келетін болды. Оның үстіне күйеуінің банк шотындағы барлық ақшаны алып алғанын білді. Мұны естіген құрбысы Болаттың көңілдесі бар деп күмән туғызды. Болған жағдайда күйеуінен білгісі келіп, сұрақ астына алғанда жұбайының жүрегі ұстап емханадан бір-ақ шығады. Болат емханада жатқанда Зайра осыншама көп ақша Болатқа не үшін қажет болғанын анықтау үшін өзінше тексермек болады. Болаттың компаниясына барсам да, көңілім жай таппады. Бухгалтердің басқа шот туралы айтуы Болаттың соңғы кездегі түсініксіз мінез құлқын есіме түсірді. Машинаның ұзақ уақыт және қымбатқа жөнделуі, сейфтағы, банк шотындағы ақша. Сөйтсе де осының бәрі бизнестен туындаған мәселе ме деп ойлап қоямын. Солай болса, өте қиын болды. Ал егер олай болмай, бухгалтердің өзі болған жайдан бейхабар болатын болса, онда бір жамандықты күте бер десейші. Зайра барлық мәселеге қарамастан
күйеуі айығып кеткенше оны мазаламауды ойлады. Ертемен тамағын алып күйеуіне қарай шықты. Алайда емханада көңіліне кірбің түсіретін тағы бір жай болды. Науқастар жататын бөлме есігінің жанында жас қызбен бетпе-бет келіп қалды. Жас қыз Болатқа мейірленіп, қолын бұлғаған болатын. Сәлем, жақсымын. Жақында дәрігерлер шығарамыз дейді. Жаңағы келген қыз ба? Ана көршіге келген. Көршің ұйықтап жатыр емес па? Ол жақында ғана жан сақтау бөлмесіне ауыстырылды. Халі жоқ, тез шаршап қалады. Жатып ұйықтап қалғанда енді. Жаңағы қыз маған сенімен қоштасқандай көрінді. Ой, Зайра, қойшы. Қай-қайдағын айт. Ойдан шығармашы. Әдептілік көрсетіп, бәрімізбен қоштасқан ғой. Мен не істеуім керек еді? Ойдан бірнеше шығарғаннан басқа амалым қалмады. Барлық жайды дәл қазір талқылауға дайын емес едім. Жүрегімді ұстап қалды. Әрине сылтау айтып, құтылудың өзі қиын екен. Не істерімді білмедім. Бәрі қиын болып кетті. Мен Болатқа қанша сенгім келсе де, сен алмадым. Соқыр емеспін ғой. Ол қыздың Болатпен қоштасқанын көзіммен көрдім. Оған палатада көршісінің ешқандай қатысы жоқ. Күмәнім күдік туғызды. Ұят болды. Анекдоттағыдай қызғаншақ әйелдің күйеуін кім көргеннен қызғанғандай болғым келмейді. Мүмкін менің басым шынымен де дұрыс емес шығар. Маған ақылдасып кеңесетін адам керек. Зайра ауыр ойға батып үйіне қайтты. Болған жағдайдың бәрін құрбысы Нағимаға айтып, сырымен бөлісуді жөн көрді. Себебі ойын бөлісерге басқа адамы да жоқ еді. Нағима, тыңдашы мені. Қызғаныштан ішім күйіп бара жатыр менің. Не оқапты? Не, Болат емханада жатып тағы бірдеңені бүлдіріп жатыр ма? Білмеймін. Не ойларымды да білмеймін. Қысқа соның палатасына мен бір жас қызды кездестірдім. Мүмкін көңілдері шығар, келіп кеткен. Қалай екен, шығып тұр ма? Жоқ. Онда ештеңесі жоқ. Бірақ Болат қатты абыржып қалды. Міне, осының өзі қорқынышты қойшы, ондай мүләйімсіген әйелдер сөйтіп біреудің байын тартып сөйтіп жүреді олар. Енді ол палатаға келетіндей, ауруханаға келетіндей, сондай арсыз емес шығар. Ондай қызға ұқсамайды. Міне осының өзі қорқынышты емес па? Өзің ойлашы, ана компаниядағы ақшалар, соның бәрі қайда кетіп жатыр? Ойласай өзің. Ол компанияның проблемасы шығар. Ой, қойшы, сен қашан түсінесің осының бәрін? Сен тағы дұрыс айтасың, Нағима. Білмеймін не істерімді. Осыған көзің жетті ме ақыры? Әйтеуір бір нәрсені түсінді. Өзінің Болатты әлпештегеннен басқа еш нәрсені білмейді. Сөйтіп жүрген кезде еш нәрсенің бетте ашылмас. Ана жас қыз Болаттың басын айландырып алса, мен оған таң қалмаймын. Қазіргі жас қыздардан көзді таса қалдырмау керек. Күйеуіңді тартып алуы мүмкін. Біздің Зайра ма? Өзінше қызғаншақтығынан ұялып жүрген түрі ғой. Зайра емханадан телефон шалған кезде күйеуіне барайын деп жиналып жатқан болатын. Дәрігердің айтқандары ол үшін нағыз масқараның өзі болды. Алло, Зайра, саламатсыз ба? Болатты көрдіңіз ба? Үйге келді ме Болат? Кеше сізбен бірге ауруханада жолықтық қой. Мен қазір ауруханаға жиналып жатырмын. Ол емханада жоқ. Бағана күзетшілер айтып еді маған, джипке отырып кетті деп. Мен ойладым, сіздерге үйге кеткен шығар деп. Түсінбедім. Жоғы қалай? Сіздерге қарай баратын шығар, әлі жете қоймады. Бір болжам болса, маған хабарын беріңізші. Әрине, бір хабар берсек, айтармын, алаңдамаңыз. Болған оқиғадан кейін Зайраның көңілі түсіп кетеді. Болат үйге келмек түгілі Зайрамен хабарласпайды да, емханадан шығып, оның басқа қай жерге баруы мүмкін. Мен түсінбеймін. Неге денсаулығын ойламайды? Телефонға да жауап бермейді. Таныстарына телефон соқпадым. Күлкі болудан қорықтым. Не істерімді білмей басым қатты. Қасықтап жинаған абыройымның шелектеп төгілгендей болды. Осы жайттың менің отбасымда болып жатқанына мүлдем сенгім келмейді. Өмірімде бірінші рет. Өмірімнің жартысын бірге өткізген күйеуімді менен жасырған құпиялар үшін жек көріп кеттім. Мен оны мүлдем білмейді екем. Күні бойы Зайра өзін қоярға жер таппайды.
Айнымас құрбысы Нағима жанында болды. Зайра полицияға хабарлайын деп жатқанда, кезекші дәрігер Болаттың қайтып келгенін айтады. Ол күйеуіне келесі күні таңертеңмен баруды шешті. Бірақ жатар алдында өзінің электронды поштасын қарап отырып, Зайра белгісіз біреу жіберген хатты көріп қалды. Нағима, маған жібергендерін қарашы. Мына не деп жазып тұр? Сіздің күйеуіңізде роман. Арғыра не бар, не деп жазып көрші? Қайда, мен байқап тұрған жоқпын. Мына суреттерді қара. Міне сенің күйеуінің құпиясы ашыла бастады. Құдайым-ау, мынандайға қалай барып жүр, қалай даты барды мынаған? Енді суреттерден бір жерде түрі көрінбейді ғой. Суретке сен сапасына мән беріп не қыласың? Сен одан да рахмет айтсайшы осыған. Кімге, не үшін? Сенің көзіңді ашып берді. Сен үшін қаншама еңбек етті. Қара. Құдайым-ау, мен түн ұйқымды бөліп бұған уайымдап жүрсем, бұл осы қызбен қыдырып жүрген ба сонда? Сен былай істе. Ертең сорпаның орнына осы суреттерді апарып көрсет. Көрсін. Негіз бар ғой. Бұнда еркектермен өмір сүргенше өтірікші еркектермен. Онда жалғыз қалғанның өзі артық. Ой, Нағимаш. Бұл ауруханадан да сол қыз үшін қашып кеткен ғой. Мүмкін. Масқара. Бұдан бұндай шығады деп ойламаған едім мен. Мен жалғыз қалғандай болып, бәрі бітті ме деп ойладым. Сондай мақтан тұтқан отбасымның шаңырағы ортасына түскеніме. Бұрын біреулердің көңілдестері, ажырасқандары естіген кезде мүлдем сенбейтін едім. Өмірімде бұндай жайттар мен болмайтындай сенімдедім. Менің маңдайыма осындай мазақ болу жазылған шығар. Зайра Болаттан шындықты біле алмады. Емханада Болаттың жағдайы нашарлап кеткені жайлы дәрігерлер хабар береді. Сөйтсе, Болат инфаркт алған екен. Дәрігерлер жан сақтау бөлмесінде оның өмірі үшін күресуде. Ерлан, папам нашарлады. Бәрі бітті, жеткен жер осы болды. Қош, бәрін төндірмей. Қазір деген дәрігерлер барлық инфарктты емдеп жатыр ғой, ештемес жоқ. Айтқандарың келсін. Аман қалса екен. Мен Болатсыз қалай өмір сүремін? Құрбым, сен бәрібір де онымен бірге тұрмайтын есіңе салайын ба? Ана сумкада саған деген жасаған опасыздықтардың дәлелдері бар. Мейлі. Аман қалса болды. Кездесе көңілдесімен кездесе берсін. Мен сені түсінбеймін. Кеше ғана өміріңмен қоштаспақшы болып жатыр едің ғой? Бүгін не деп отырсың сен? Болды. Аман болсын. Мен енді оған ешқашан ештеңе деп айтпаймын. Мен солай шештім. Мен сені түсінбеймін. Сен намысың қайда? Зайраға қараған сайын құрбымның нағыз ақымақ екеніне мен енді көзім жетті. Осы уақытқа шейін ана күйеуі опасыздық жасады оған. Жас қыздармен көңіл қосты. Ал болса оның денсаулығын ойлайды ғой. Квартирасы қаражатты әкелмей квартирасынан да қуып жатыр. Басқа біреу болса, оның киімін баяғыда емханада жатқан кезде жинап қояр еді. Біздің Зайра данышпан, тіпті Майк Тереза. Дәрігер, күйеуім жағдай қалай болды? Жағдайы жаман емес, уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Тек осындай жастарда жиі кездесіп тұрады бұндай жағдайлар. Күйеуімді көрсем бола ма? Жоқ, бүгін көре алмайсыздар, ертең келіңіздер. Енді бұдан кейінгі жағдайы қалай болмақ ол кісінің? Бұдан кейінгі жағдайы енді ол кісіге көп демалу керек. Жұмысын қойып кішкене үйде болса екен. Апас, қайта беріңіз. Мен осында қалайын. Жоқ, барлықтарыңыз шаршадыңыздар. Үйге қайтыңыздар, демалыңыздар. Ертең таңертең келесіздер. Егер де бір нәрсе қажет болса, мен сіздерге өзім хабар беремін. Рахмет сізге, дәрігер. Зайра дәрігердің айтқанын тыңдауды жөн көрді. Соңғы күндері кикілжің көбейіп кетті. Сол кикілжіңнен өзінің қатты шаршағанын білді. Бірақ үйге келгенде суреттер есіне түсіп кетеді. Түрлі ойдан кейін өзін өзі ұстай алмай, жаңадан түскен хат бар ма деген оймен электронды поштасын ашты. Сол ауруханада қыз ғой. Ой, оңбаған. Апа, кіммен сөйлесіп отырсың? Ешкіммен емес, балам. Әшейін шаршағандікі ғой. Апа, осы сізден бірінші сұрағым келіп жүреді. Әкем екеулеріңіздің араларыңыз дұрыс па? Әкеңнің ауырғаны болмаса, Тем. Бәрі дұрыс. О, неге сұрадың? Жай. Нағима тәте келіштеп кетті ғой. Бір нәрсе деп сөйлесесіздер, сосын сіз ренжіп жүресіз.
Жоқ, балам. Саған солай көрінген ғой. Әкең ауырып жатқанда мен несіне қуанам, балам? Шынымен, үйдегі жағдай күрт өзгерді. Апам ашуланшақ емес еді. Әкемнің бизнесідегі қиын кездерде осындай болмап еді. Апам әкеме сенетін. Ал енді міне, әкемнің инфаркт алуы да бекер емес осы. Ең сорақысы, бұл үйде маған ештеңе айтылмайды. Мен кішкентай емеспін ғой. Бәрін де түсініп жүрмін. Найғыма тәте де үйге келетін болып кетті. Жұмысқа келетіндей күнде келеді. Ол қашан да маған ұнамайды. Сенің ісіңе араласқаным үшін кешір. Бірақ ең жақын адамдар бір-біріне көмектесуші еді. Ал Найғыма тәте сізді ренжітіп жүреді. Жоқ, балам, түсінесің ба? Кейде балаңа да айтылмайтын сырлар болады, жан. Балаң үлкен болса да. Айтып көріңіз. Жоқ, балам. Ондай кезде құрбың ғана дұрыс кеңес беріп көмектесе алады. Маған әкем ең жақын адам ғана көмектеседі деп үйретуші еді. Ал Найғыма тәте біздің отбасымызға бөтен адам ғой. Найғыма тәтең маған бөтен емес. Ол менің ең жақын құрбым. Үлкен адамдар туралы сөйтіп айтуға болмайды, балам. Жарайды. Сізге жалынбай-ақ та қойдым. Ерлан, балам. Бұл да өкпелеп қалды. Зайраның ұлымен болған бұл әңгімесі жағымсыз болды. Ұлына әкесінің көңілдесі бар екенін айтуға дәті шыдамады. Себебі бұл өзінің әлсіздігін білдірер еді. Ал Нағима болса, әсіресе соңғы күндері ішіндегісін ақтарып, ашып сөйлесетін, қажетті кеңес беретін жалғыз адам еді. Сондықтан Зайра Ерланмен болған әңгімеден кейін қайтадан сол Нағимасына кетті. Ой, сәлем құрбым. Түрмен тұрға алмапты ғой. Не болды? Электр почтама тағы хат келді. Кімнен? Болаттың көңілдесінен. Не деп тұрмын? Сен компьютер жесіп тұрма? Жүршін сен көрсетейін. Компьютер істеп тұрған жоқ менде. Компьютерім сіздің қалған мен. Сол күні да үйден тізе жоқ. Звондап шақырайын сен ертең келдің. Кел, онда чай ішейік. Ашуымды бас. Қызымса шай алып берейін. Сен тағы дұрыс айттың, Нағима. Есіңде ме? Больницада Болаттың жанынан мен бір жас қызды көргенімді. Иә. Тағы да сол қыз. Екеуінің бірге жүргендерін көз алдыма елестетсем өлтіріп салғым келеді. Иә, түсінемін мен сені, түсінемін. Сен ғана мені түсінесің, Нағима. Ерлан да мені түсінбейді. Ерлан не деді, Ерланмен сөйлесіп көрдің бе? Жоқ, әлі оған ештеңе айтқан жоқпын. Айтқан күннің өзінде ол әкесін жақтайды. Енді қайтып өмір сүремін, Нағима. Иә, ол әкесін қатты ойлайды ғой енді. Нашарлап айтқаннан кейін. Енді Болатмен сөйлесіп көрмедің бе? Жек көремін мен. Болатты да Болаттың көңілдесін де жек көремін. Енді не істемек ойың бар енді? Білмедім. Менің орнымда сен болсаң не істейтін едің? Қош, сенің орнында болса мен Болатты қуып шығатын едім үйден. Зайра мен Болат 20 жыл бойы бірге. Зайра өз жанұясын үлгілі отбасы деп санап келді. Уақыт өте келе күйеуінің мінез құлқы мүлдем өзгергенін байқайды. Болат жиі кешігетінді шығарды. Онымен қоймай, отбасының барлық қаражатын жаратып тастағаны белгілі болды. Кезекті бір жанжал кезінде Болаттың жүрегі ұстап қалады. Мұның бәрі күйеуінің көңілдесі бар екенінің дәлелі болғандай болады. Болат емханада жатқанда Зайра пошта арқылы оның опасыздық жасағанын анықтайды. Сол сәтте күйеуінің жүрегі екінші рет ұстап қалады. Дәрігерлер оны құтқара алатындықтарына сенімсіз екендерін айтады. Зайра бәрін де ұмытуға дайын еді. Тек Болат аман қалса болғаны. Зайраның көңілі орнына түседі. Бірақ Зайраның электронды поштасына белгісіз жан тағы да хат жолдайды. Жіберілген суреттерде Болат белгісіз қызбен құшақтасып отыр. Күйеуінің алдағаны Зайраның көңілін түсіріп жібереді. Зайраның құрбысы Нағима Суай күйеуін тастап кету жөнінде кеңес береді. Шынымен де, мен қатты ашуландым. Маған өтірік айтып сатып кеткен үшін. Сол сәттерде маған Нағиманың айтқандары дұрыс болып көрінді. Шынымен де, бәріне жаным ашиды, бәрін түсінгім келеді.
Ал мені кім түсінеді? Жаралы жүрегімді кім емдейді? Жүрегімнің ауырғаны соншалық жатып қалам ба деп қорықтым. Жылағым келді. Көзімнен жас та шықпады. Қалай ғана біздің 20 жылдық өмірімізді оқ мұрын қызға айырбастауға дәті бар екен. Нағима Зайраға дау шығарудың қажет еместігін айтты. Оның үстіне Зайраның өзі емханаға барып, көпшіліктің көзінше айғай-шу шығаруға дайын емес еді. Бірақ сол күннен бастап емханада жатқан Болатқа баруын тоқтатты. Әкесі емханадан шыққан күні ұлы Ерлан барып алып келді. Апаң неге келген жоқ? Мен сізге дастархан дайындайын деп қойған шығар. Болмағаны бірнеше күн болды, келген жоқ. Білмейсің бе? Бірдеңе болып қалған жоқ па? Білмеймін әке. Көп жылайды. Нағима тетемен көп күйзеліске түседі. Сіздердің араларыңыз дұрыс па? Осы емханаға дейін дұрыс болатын. Ал енді өзім де түсінбеймін. Мен бірдеңеден күмәндана бастадым. Ауырғаныма Зайраның маған келмей қойғанынан алыдым. Жоқ, ол үшін нақты бір себеп керек. Мен әрине білемін күнәсіз еместігімді. Бірақ мен ауырған кезде осылай шиеленісіп кететінін білмеппін. Бірдеңен болатын жүрегім сезді. Я, осының бәрі немен бітетінін алдын ала білгенімде мүлдем басқаша істер едім. Болаттың ойлаған ойы бекер болмады. Зайра үйде болып шықты. Бірақ дастархан жайып жылы қарсы алудың орнына әйелі оның үйге келгеніне қуанышты еместігін анық байқатты. Мына шамадандар кімдікі? Қонақтар келген ба? Жоқ, қонақтар келген жоқ. Менің заттарым. Сен жазылғаныңа қуаныштымын. Саған енді менің қажетім жоқ сияқты қой. Апа, сен не? Қайда барасың? Апа, Зайруш, не болды? Не болып қалды? Сен не болды деп тұрсың ба не? Не болғанын менен жақсы білесің ғой. Бұл жайлы қанша маған айтпақшы едің? Бұл жөнінде, балам, өзіңе баршы. Біз апаң екеуміз сөйлесіп алғымыз қажет емес. Екеуміз сөйлесетін ешқандай әңгіме қалған жоқ. Ажырасуға арызды өзім беремін. Мына пәтерді саған қалтырам, жас келіншегімен тұратын жер керек қой сендерге. Болды болатын еш нәрсе жасаймын. Апа, тоқтаңыз. Балам, жолымды бөгеме менің. Не болған әкеңнен сұрап ал. Айтқысы келетін болса айтар өзі. Зайра үйден кетіп қалды. Ол әкесінің қандай кінәсі бар екенін, анасын неге тоқтатпағанын түсінбеді. Болаттың өзі де әйелінің кетіп қалуына кедергі жасамаған болатын. Зайраның үйден кетуіне не себеп болғанын бірден түсіндім. Неге оны бірден тоқтатпадым? Мүмкін Ерлан үшін шығар. Ұлымның алдында әйеліме бәрін жайып салуға ұялдым. Әкелік беделімді ойладым. Әрине дұрыс емес. Бірақ еркектің намыс жібермеді. Я, қысқасы мен сол жүректік таныттым. Әйелім кетіп қалды. Зайра ашуын басып, уайымдауын қойды. Жан-жағында не болып жатқанға көңіл бөлмей, барлығына немқұрайлы бола бастайды. Үйінен кете салысымен өзінің жалғыз құрбысына бет алады. Нағима оның келгеніне қашанда қуанышты болатынына сенімді болған еді. Не болды соншама есік тарсылдатып? Тарсылдатпағанда қайта менің үйім су алып жатыр ғой. Сен үйімнен су кетіп жатыр. Зайра ма? Қалайсың сен? Қайдан жүрсің? Ойбай, подружкам демей жүрмін да. Менің үйімді су алып жатыр ғой, жүр. Қаттыр. Құттықтаймын не? Ойбай, соны мұрын болып сен кіреттің үйге, я мен қазір келейін. Жалғыз отырған Зайра Нағиманың бөлмеге кіргенін күтті. Қосылып тұрған компьютердің мониторына көзі түсіп, өз көзіне өз сенбеді. Онда Зайраға арналған әлі аяқталмаған хат бар еді. Хатта Болат барлық отбасының қаражатын көңілдесіне пәтер алуға жұмсаған деп жазылған. Мұны оқыған Зайра не істерін білмей қалады. Нағима, қалай ғана дәтің барды? Сен оқып болған екенсің ғой. Я, бір жерден дұрыс болды. Саған жібердің қажет жоқ. Сен еріңде сенбейсің де білмей тұрмын, Нағима, сонда осыншама хатты жіберген сенбісің? Не деген көріп келесің? Я, мен жіберген хатты. Ауызбен айтуға дәтің бармады ма? Не үшін, Нағима, сен мен қиналғанымды көрдің ғой? Я, мен сені қиналғанды көргім келеді. Рахаттанам сені қиналған кезде. Сен түсінесің бе соны?
Не үшін, Нағима, не үшін? Не үшін деп сен менен сұрайсың еще? Осыдан 20 жыл бұрын сен Болатты менен тартып алғансың, ал қазір Болат сені тастап кетті. Бұған не дейсің? Нағима, Құдайдан қорықсаңшы, мен сенен ешқашанда Болатты тартып алған емеспін. Сен ол кезде Талғатты жақсы көретініңді айтқансың. Иә, бәріміз бірге танысқан кезде Болатты көз саған түскен болатын. Мен қызғанам, сен осылай өмір сүргеніңе мен рахаттанам. Сен сенесің ба, соны түсінесің ба сен? Менің жазығым не? Сен Болатты ұнататыныңды ешқашан айтпағансың маған. Ал не істер едің ол кезде? Сен не маған Болатты маған қаратар ма едің? А? Сонда сен осыншама жылдар бойы мені жек көріп келдің ба? Иә, жек көрем. Мен сені жек көрем. Осылай бақытты болып өмір сүргеніңді де, осылай байсалды өмір сүргенде мен көре алмаймын. Не істейсің маған? Зайра мен Болаттың тұрмыс құрғандарына 20 жыл болды. Зайра өз отбасын үлгілі жанұя деп санап келді. Күндердің бір күнінде оған хат келеді. Хаттан күйеуінің көңілдесі бар екенін білді. Зайра Болаттың опасыздығын кешіре алмай, ең жақын құрбысы Нағиманың үйіне кетіп қалды. Бірақ құрбысының қолдауынан гөрі оның 200-лігіне тап болады. Нағима оны ойыншыққа айналдырып, Зайраның қиналғанын көріп, табалап, қуанып жүргенін біледі. Міне, бар шындықтың беті ашылды. Осының бәрін Зайра білгенде қуанышым қойныма сыймай жүр. Мейлі, білсін, қинала түссін. Мен енді оны аямайым, маған бәрібір. Ол ақымақ қой, аңғалақ. Бәрін судай таза, сүттен ақ деп ойлап жүрген болар. Фу, осы уақытқа шейін идеалды күйеумен бақытты өмір сүріп келе жатқанын көрдім. Негізінде Болат менікі болу керек еді. Мұндай жағдайға бірінші рет ұшырадым. Ешкімге керегім жоқ. Бәрі сатып кетті. Өміріңнің кенеттен өзгеруі өте қорқынышты екен. Болды. Сенгенімнің бәрі бекер болды. Зайраның өзіне өзі қол жұмсау туралы ойын телефон қоңырауы бұзып жіберді. Ерлан шешесіне кездесу керек екенін өтінді. Зайра саябақта кездесуге келісті. Бірақ саябаққа Ерланның орнына Болат келді. Зайра, өтінемін. Тыңдашы мен. Тыңдағым келмейді. Екеміздің арамызда әңгіме қалмады. Оның бәрі сен ойлағандай емес. Өтінемін. Өтінемін сенен. Отбасымыз үшін, баламыз үшін. Сонда сен мен білмейтін қандай әңгіме айтқың келіп отыр? Зайра, кешірші мені. Мен сені алдында кінәлімін. Бұның бәрін саған айтуым керек еді. Бірақ сен түсінбей қалып, кетіп қалады ма деп қорықтым. Сонда сен менің менде көңілдесіңменде болғың келе ма? Сен түсінбедің, олай емес. Ешқандай көңілдес болған емес. Ана қыз ше, көңілдесің емес па? Жоқ, әлде одан да басқа бар ма? Ол да, бұл да ешқандай көңілдес жоқ. Жоқ болғанда емес. Мен саған бір жайтты айтуым керек еді. Сенімен кездескенге дейін мен Теміртауда бір қызбен кездесіп жүретінмін. Ол кезде мен 18 жаста болатынмын. Кездесіп жүрген кезде үйленем деп ойлағанмын. Әке шешем біліп қойып қарсы болған. 18 жаста мұңды махаббат кімде болмады. Өз өмірімде мен 2 қызды ғана жақсы көрдім. Теміртаудағыны және Зайраны. Ал енді менің өмірімде 3-ші қыз пайда болғандай. Бірақ та Зайра осының бәрін дұрыс түсіне алмады. Басқаша айтқанда, менің түсініксіз қылықтарымды қалай түсіну керек еді? Оның орнында мен де солай түсінер едім. Бұл хикаяның қандай қатысы бар? Мен бұрын жүрген қызым қайтыс болыпты. Мен Теміртаудан көшкен кезде қызымыз дүниеге келіпті. Сенесің бе, мен оның аяғы ауыр екенін білген емеспін. Жалғастыра бер. Алия менің қызым. Екі алдын келіп, мені тауып, маған бәрін айтты. Мен оны тастап кете алмаймын. Сонда сен осы уақытқа дейін онымен кездесіп жүрдің бе? Иә, кешір. Машинені жөндеуге берген жоқпын, саттым. Оған пәтер әпердім. Ақшаны да алдым. Түсінесің бе? Мен оны тастап кете алмаймын.
Болат, сен осыны о бастамаған айтуың керек еді ғой. Бірақ бұл хаттар болмаған кезде, осындай әңгіме болмаған кезде Нағиманың шынайы бетпердесі ашылмас. Қандай хаттар? Нағиманың қатысы не? Зайра күйеуіне хат, Болат пен қыздың суреттері туралы жайып салады. Бар қайғысын бөлісіп жүрген құрбысы Сымақ Нағиманың көре алмағандықтан қастандық жасап, Болат екеуін ажырастырмақ болғанын да айтып береді. Бұл мен үшін ашылған жаңалық болды. Шынымды айтсам, Нағима маған ешқашан ұнаған емес. Қашанды қолға асқан түлкідей болатын. Өзі ептеді. Ал Зайра екеуміздің өмір бойы жанымыз бір болды. Бір-бірімізден ештеңені жасырған емеспіз. Әй, менің бейшара Зайрам. Айтқан нәрсеге сеніп қала береді. Аңғал ғой, аңғал. Сол қоймаған қайта-қайта қоймай қойған Болаттың көңілдесі бар деп. Мен одан көмек күтсем, ол менің отбасымның ойран болуына көмектесіп шаттанған екен ғой. Айттым ғой мен. Ұнамайды сол. Нағимаң нашар адам сенің. Иә, балам, сенің айтқаның дұрыс болып шықты. Ал сен қарындасыңның барын білдің ба? Иә, апа. Алдында сіз кеткеннен кейін әкем маған бәрін айтып берді. Егер мен осыны ертерек білген кезде сізге шындықты айтсын деп көндірер едім. Қымбаттым, кешір мені. Саған шындықты айтудан қорықтым. Менен кетіп қалсаң, маған сенсіз өмір жоқ. Кешірші мені. Екеуміз үйленгеннен бері басқа елде ойын болған емес. Емханадан қайда қашып кеттің онда? Сол күні Алияға пәтерді рәсімдеу үшін нотариуске бардым. Кейінге қалдыруға болмас еді. Ол дүниеге болып кетсем, Алияма ештеңе қалмайды ма деп қорықтым. Болат, мен сен түсінбейді деп ойладың ба? Сен мені білмейді екенсің. Жоқ әлде қызыңды туған қызымдай қабылдамайды деп ойладың ба? Зайра, кешірші мені. Қонақбаевтар отбасында татулық орнады. Зайра күйеуінің басқа ешкіммен кездеспегеніне, бизнесінің де бұрынғыдай жүріп жатқанына қуанды. Зайра күйеуі қызын үйіне алып келуді өтінді. Әлия биязы да сүйкімді қыз екен. Анасы қызына жақсы тәрбие беріпті. Зайра оны қуана-қуана өз қызындай қабылдады. Өте жақсы күттік сіздерді. Бұл сізге. Рахмет жан. Әлия, шешін. Болат-ау, Алияның бізден осыншама уақыт жасырғаны болмады сені. Өзімді түсінбей отырмын. Қазір ойланып отырмын. Бәрін өзіңе айтқанда, дау жанжалда инфаркты болмас еді. Барлық ауыртпашылықты өзің көтердің ғой. Аяулым менің. Әлияжан, саған әкең пәтер алып бергенін білемін. Қорықпа, тартып алмаймыз. Мен рұқсат деп қорықтың ба? Бекер. Әкең екеуміз бір-бірімізден ештеңе жасырмаймыз. Мен саған ұсыныс жасағым келіп отыр, Әлия. Ұнаса, жақсы семья болып бірге тұрайық. Ұнамаса, бөлек тұрасың. Бәрібір де пәтеріңе ремонт жасау керек қой. Келіссеңші. Менің анам ерекше адам. Оған әке не етер екен? Әлияжан, мен қарсы емеспін. Рахмет әкешім. Маған бәрі де ұнады. Бәрекелді. Ал енді тамақтан алып отырыңдар, суып қалатын болды. Зайраның көңілі орнына түсіп, жан ұясында тыныштық орнайды. Нағиманың опасыздығын кейде есіне алып, адамның қиянаты мен көре алмаушылығына таң қалады. Құрбысы Сымақ болған Нағима Зайраны таламағанда, бұл оқиғаның немен бітері белгісіз болар еді. Адам баласы жас кезінде көптеген қателік жасайды. Күйеуінің өз қызынан бас тартпағанына, бар жауапкершілікті өз мойнына ала білгені қуантады. Болған оқиғадан Болат та біраз қорытынды жасайды. Жұбайына үлкен құрмет, сүйіспеншілікпен қарайтын болды. Рахмет сізге, дәрігер. Зайра дәрігердің айтқанын тыңдауды жөн көрді. Соңғы күндері кикілжің көбейіп кетті. Сол кикілжіңнен өзінің қатты шаршағанын білді. Бірақ үйге келгенде суреттер есіне түсіп кетеді. Түрлі ойдан кейін өзін өзі ұстай алмай, жаңадан түскен хат бар ма деген оймен электронды поштасын ашты.
сол ауруханада қыз ғой. Ой, оңбаған. Апа, кіммен сөйлесіп отырсың? Ешкіммен емес, балам. Әшейін шаршағандікі ғой. Апа, осы сізден бірінші сұрағым келіп жүреді. Әкем екеулеріңіздің араларыңыз дұрыс па? Әкеңнің ауырғаны болмаса, жын. Бәрі дұрыс. О, неге сұрадың? Жай, Нағима тәте келіштеп кетті ғой. Бір нәрсе деп сөйлесесіздер, сосын сіз ренжіп жүресіз. Жоқ, балам. Саған солай көрінген ғой. Әкең ауырып жатқанда мен несіне қуанам, балам? Шынымен, үйдегі жағдай күрт өзгерді. Апам ашуланшақ емес еді. Әкемнің бизнесі де қиын кездерде осындай болмап еді. Апам әкеме сенетін. Ал енді міне, әкемнің инфаркт алуы бекер емес осы. Ең сорақысы, бұл үйде маған ештеңе айтылмайды. Мен кішкентай емеспін ғой. Бәрін де түсініп жүрмін. Нағима тәте де үйге келетін болып кетті. Жұмысқа келетіндей күнде келеді. Ол қашан да маған ұнамайды. Сенің ісіңе араласқаным үшін кешір. Бірақ ең жақын адамдар бір-біріне көмектесуші еді. Ал Нағима тәте сізді ренжітіп жүреді. Жоқ, балам, түсінесің ба? Кейде балаңа да айтылмайтын сырлар болады, жан. Балаң үлкен болса да. Айтып көріңіз. Жоқ, балам. Ондай кезде құрбың ғана дұрыс кеңес беріп көмектесе алады. Маған әкем ең жақын адам ғана көмектеседі деп үйретуші еді. Ал Нағима тәте біздің отбасымызға бөтен адам. Нағима тәтең маған бөтен емес. Ол менің ең жақын құрбым. Үлкен адамдар туралы сөйтіп айтуға болмайды, балам. Жарайды. Сізге жалынбай та қойдым. Ерлан, балам. Бұл да өкпелеп қалды. Зайраның ұлымен болған бұл әңгімесі жағымсыз болды. Ұлына әкесінің көңілдесі бар екенін айтуға дәті шыдамады. Себебі бұл өзінің әлсіздігін білдірер еді. Ал Нағима болса, әсіресе соңғы күндері ішіндегісін ақтарып, ашып сөйлесетін, қажетті кеңес беретін жалғыз адам еді. Сондықтан Зайра Ерланмен болған әңгімеден кейін қайтадан сол Нағимасына кетті. Ой, сәлем құрбым. Түрмен тұрға алмапты ғой. Не болды? А? Электр почтамы тағы хат келді. Кімнен? Болаттың көңілдесінен. Не деп тұрмын? Сен компьютер жасап тұр ма? Деші сен көрсетейін. Компьютер істеп тұрған жоқ менге. Компьютерім сіздің қалған мен. Сол күні да үйден тізе жоқ. Звондап шақырайын сен ертең келдің. Кел, онда чай ішейік. Ашуыңды бас. Қызымса шай алып берейін. Сен тағы дұрыс айттың, Нағима. Есіңде ме? Больницада Болаттың жанынан мен бір жас қызды көргенімді. Иә. Тағы да сол қыз. Екеуінің бірге жүргендерін көз алдыма елестетсем өлтіріп салғым келеді. Иә, түсінемін мен сен, түсінемін. Сен ғана мені түсінесің, Нағима. Ерлан да мені түсінбейді. Ерлан не деді, Ерланмен сөйлесіп көрдің бе? Жоқ, әлі оған ештеңе айтқан жоқпын. Айтқан күннің өзінде ол әкесін жақтайды. Енді қайтып өмір сүремін, Нағима. Иә, ол әкесін қатты ойлайды ғой енді. Нашарлап айтқаннан кейін. Енді Болатмен сөйлесіп көрмедің бе? Жек көремін мен. Болатты да, Болаттың көңілдесін де жек көремін. Енді не істемек ойың бар енді? Білмедім. Менің орнымда сен болсаң не істейтін едің? Қош, сенің орнында болса мен Болатты қуып шығатын едім үйден. Зайра мен Болат 20 жыл бойы бірге. Зайра өз жанұясын үлгілі отбасы деп санап келді. Уақыт өте келе күйеуінің мінез құлқы мүлдем өзгергенін байқайды. Болат жиі кешігетінді шығарды. Онымен қоймай, отбасының барлық қаражатын жаратып тастағаны белгілі болды. Кезекті бір жанжал кезінде Болаттың жүрегі ұстап қалады. Мұның бәрі күйеуінің көңілдесі бар екенінің дәлелі болғандай болады. Болат емханада жатқанда Зайра пошта арқылы оның опасыздық жасағанын анықтайды.
сол сәтте күйеуінің жүрегі екінші рет ұстап қалады. Дәрігерлер оны құтқара алатындықтарына сенімсіз екендерін айтады. Зайра бәрін де ұмытуға дайын еді. Тек Болат аман қалса болғаны. Зайраның көңілі орнына түседі. Бірақ Зайраның электронды поштасына белгісіз жан тағы да хат жолдайды. Жіберілген суреттерде Болат белгісіз қызбен құшақтасып отыр. Күйеуінің алдағаны Зайраның көңілін түсіріп жібереді. Зайраның құрбысы Нағима Суайт күйеуін тастап кету жөнінде кеңес береді. Шынымен де мен қатты ашуландым. Маған өтірік айтып сатып кеткен үшін. Сол сәттерде маған Нағиманың айтқандары дұрыс болып көрінді. Шынымен де бәріне жаным ашиды, бәрін түсінгім келеді. Ал мені кім түсінеді? Жаралы жүрегімді кім емдейді? Жүрегімнің ауырғаны соншалық жатып қалам ба деп қорықтым. Жылағым келді. Көзімнен жас та шықпады. Қалай ғана біздің 20 жылдық өмірімізді оқ-мұрын қызға айырбастауға дәті бар екен. Нағима Зайраға дау шығарудың қажет еместігін айтты. Оның үстіне Зайраның өзі емханаға барып, көпшіліктің көзінше айғай-шу шығаруға дайын емес еді. Бірақ сол күннен бастап емханада жатқан Болатқа баруын тоқтатты. Әкесі емханадан шыққан күні ұлы Ерлан барып алып келді. Апаң неге келген жоқ? Мен сізге дастархан дайындайын деп қойған шығар. Болмағаны бірнеше күн болды, келген жоқ. Білмейсің бе? Бірдеңе болып қалған жоқ. Білмеймін әке. Көп жылайды. Нағима тетемен көп күйзеліске түседі. Сіздердің араларыңыз дұрыс па? Осы емханаға дейін дұрыс болатын. Ал енді өзім де түсінбеймін. Мен бірдеңеден күмәндана бастадым. Ауырғаныма Зайраның маған келмей қойғанынан алыдым. Жоқ, ол үшін нақты бір себеп керек. Мен әрине білемін күнәсіз еместігімді. Бірақ мен ауырған кезде осылай шиеленісіп кететінін білмеппін. Бірдеңенің болатын жүрегім сезді. Я, осының бәрі немен бітетінін алдын ала білгенімде мүлдем басқаша істер едім. Болаттың ойлаған ойы бекер болмады. Зайра үйде болып шықты. Бірақ дастархан жайып жылы қарсы алудың орнына әйелі оның үйге келгеніне қуанышты еместігін анық байқатты. Мына шамадандар кімдікі? Қонақтар келген ба? Жоқ, қонақтар келген жоқ. Менің заттарым. Сен жазылғаныңа қуаныштымын. Саған енді менің қажетім жоқ сияқты қой. Апа, сен не? Қайда барасың? Апа, Зайруш, не болды? Не болып қалды? Сен не болды деп тұрсың ба не? Не болғанын менен жақсы білесің ғой. Бұл жайлы қанша маған айтпақшы едің? Бұл жөнінде, балам, өзіңе баршы. Біз апаң екеуміз сөйлесіп алғымыз қажет емес. Екеуміз сөйлесетін ешқандай әңгіме қалған жоқ. Ажырасуға арызды өзім беремін. Мына пәтерді саған қалтырам, жас келіншегімен тұратын жер керек қой сендерге. Болды болатын еш нәрсе. Апа, тоқтаңыз. Апа, тоқтаңыз. Балам, жолыңды бөгеме менің. Не болған әкеңнен сұрап ал. Айтқысы келетін болса айтар өзі. Зайра үйден кетіп қалды. Ол әкесінің қандай кінәсі бар екенін, анасын неге тоқтатпағанын түсінбеді. Болаттың өзі де әйелінің кетіп қалуына кедергі жасамаған болатын. Зайраның үйден кетуіне не себеп болғанын бірден түсіндім. Неге оны бірден тоқтатпадым? Мүмкін Ерлан үшін шығар. Ұлымның алдында әйеліме бәрін жайып салуға ұялдым. Әкелік беделімді ойладым. Әрине дұрыс емес. Бірақ еркектің намыс жібермеді. Я, қысқасы мен сол жүректік таныттым. Әйелім кетіп қалды. Зайра ашуын басып, уайымдауын қойды. Жан-жағында не болып жатқанға көңіл бөлмей, барлығына немқұрайлы бола бастайды. Үйінен кете салысымен өзінің жалғыз құрбысына бет алады. Нағима оның келгеніне қашанда қуанышты болатынына сенімді болған еді. Не болды соншама есік тарсылдатып? Тарсылдатпағанда қайта менің үйім суалып жатыр ғой. Сен үйімнен су кетіп жатыр. Зайра ма? Қалайсың сен? Қайдан жүрсің? Ойбай, ай, подружкам демей жүр мұнда. Менің үйімді суалып жатыр ғой, жүр. Таптыр. Құттықтаймын не? Ойбай, соны мұрын болып сен кіреттің үйге, я мен қазір келейін. Жалғыз отырған Зайра Нағиманың бөлмеге кіргенін күтті.
қосылып тұрған компьютердің мониторына көзі түсіп, өз көзіне өз сенбеді. Онда Зайраға арналған әлі аяқталмаған хат бар еді. Хатта Болат барлық отбасының қаражатын көңілдесіне пәтер алуға жұмсаған деп жазылған. Мұны оқыған Зайра не істерін білмей қалады. Нағима, қалай ғана дәтің барды? Сен оқып болған екенсің ғой. Бір жерден дұрыс болып. Саған жібердің қажет жоқ. Тенеріңде сенбейсің де білмей тұрмын, Нағима, сонда осыншама хатты жіберген сенбісің? Не деген көріп келесің? Мен жіберген хатты. Ауызбен айтуға дәтің бармады ма? Не үшін, Нағима, сен мен қиналғанымды көрдің ғой? Мен сені қиналғанымды көргім келеді. Рахаттанам сені қиналған кезде. Сен түсінесің бе соны? Не үшін, Нағима, не үшін? Не үшін деп сен менен сұрайсың еще. Осыдан 20 жыл бұрын сен Болатты менен тартып алғансың. Ал қазір Болат сені тастап кетті. Бұған не дейсің? Нағима, Құдайдан қорықсаңшы, мен сенен ешқашанда Болатты тартып алған емеспін. Сен ол кезде Талғатты жақсы көретініңді айтқансың. Бәріміз бірге танысқан кезде Болатты көз саған түскен болатын. Мен қызғанам, сен осылай өмір сүргеніңе мен рахаттанам. Сен сенесің ба, соны түсінесің ба сен? Менің жазығым не? Сен Болатты ұнататынын ешқашан айтпағансың маған. Ал не істер едің ол кезде? Сен не маған Болатты маған қаратар ма едің? Сонда сен осыншама жылдар бойы мені жек көріп келдің ба? Жек көрем. Мен сені жек көрем. Осылай бақытты болып өмір сүргеніңді де, осылай байсалды өмір сүргенде мен көре алмаймын. Не істейсің маған? Зайра мен Болаттың тұрмыс құрғандарына 20 жыл болды. Зайра өз отбасын үлгілі жанұя деп санап келді. Күндердің бір күнінде оған хат келеді. Хаттан күйеуінің көңілдесі бар екенін білді. Зайра Болаттың опасыздығын кешіре алмай, ең жақын құрбысы Нағиманың үйіне кетіп қалды. Бірақ құрбысының қолдауынан гөрі оның 200-ділігіне тап болады. Нағима оны ойыншыққа айналдырып, Зайраның қиналғанын көріп, табалап, қуанып жүргенін біледі. Міне, бар шындықтың беті ашылды. Осының бәрін Зайра білгенде қуанышым қойныма сыймай жүр. Мейлі, білсін, қинала түссін. Мен енді оны аямайым, маған бәрібір. Ол ақымақ қой, аңғалақ. Бәрін судай таза, сүттен ақ деп ойлап жүрген болар. Осы уақытқа шейін идеалды күйеуімен бақытты өмір сүріп келе жатқанын көрдім. Негізінде Болат менікі болу керек еді. Мұндай жағдайға бірінші рет ұшырадым. Ешкімге керегім жоқ. Бәрі сатып кетті. Өміріңнің кенеттен өзгеруі өте қорқынышты екен. Болды. Сенгенімнің бәрі бекер болды. Зайраның өзіне өзі қол жұмсау туралы ойын телефон қоңырауы бұзып жіберді. Ерлан шешесіне кездесу керек екенін өтінді. Зайра саябақта кездесуге келісті. Бірақ саябаққа Ерланның орнына Болат келді. Зайра, өтінемін. Тыңдашы мен. Тыңдағым келмейді. Екеміздің арамызда әңгіме қалмады. Оның бәрі сен ойлағандай емес. Өтінемін. Өтінемін сенен. Отбасымыз үшін, баламыз үшін. Сонда сен мен білмейтін қандай әңгіме айтқың келіп отыр? Зайра, кешірші мені. Мен сені алдында кінәлімін. Бұның бәрін саған айтуым керек еді. Бірақ сен түсінбей қалып, кетіп қалады ма деп қорықтым. Сонда сен менің менде көңілдесіңменде болғың келе ма? Сен түсінбедің, олай емес. Ешқандай көңілдес болған емес. Ана қыз ше? Көңілдесің емес па? Жоқ, әлде одан да басқа бар ма? Ол да, бұл да ешқандай көңілдес жоқ. Жоқ болғанда емес. Мен саған бір жайтты айтуым керек еді. Сенімен кездескенге дейін мен Теміртауда бір қызбен кездесіп жүретінмін. Ол кезде мен 18 жаста болатынмын. Кездесіп жүрген кезде үйленем деп ойлағанмын. Әке шешем біліп қойып қарсы болған. 18 жаста мұңды махаббат кімде болмады. Өз өмірімде мен 2 қызды ғана жақсы көрдім. Теміртаудағыны және Зайраны. Ал енді менің өмірімде 3-ші қыз пайда болғандай. Бірақ та Зайра осының бәрін дұрыс түсіне алмады.
Басқаша айтқанда, менің түсініксіз қылықтарымды қалай түсіну керек еді? Оның орнында мен де солай түсінер едім. Бұл хикаяның қандай қатысы бар? Мен бұрын жүрген қызым қайтыс болыпты. Мен Теміртаудан көшкен кезде қызымыз дүниеге келіпті. Сенесің бе, мен оның аяғы ауыр екенін білген емеспін. Жалғастыра бер. Алия менің қызым. Екі алдын келіп, мені тауып, маған бәрін айтты. Мен оны тастап кете алмаймын. Сонда сен осы уақытқа дейін онымен кездесіп жүрдің бе? Ремонтына жіберіпті. О, құттықтаймын онда сені, құрбым. Компанияның ақшасын бизнеске салдым деді. Нағима Болаттың келуін күтпей үйіне кетіп қалды. Ал Зайра онымен сөйлескен соң күйгелектеніп бар шындықты білуге нақты бел байлады. Сәлем, Зайра. Болат, машинаға не болды? Мүмкін алдымен тамақты берсін. Айтуың қиын болып тұр ма не? Машина дұрыс, жөндеуде тұр. Жаңа машина аяқ астынан бұзылды. Отбасылық қаражат ұсталып кетті. Енді сенің зарплатаң азайып қалса, мен оған таң қалмаймын. Зайра, саған не болған? Мұны мен не айтпақсың? Осының бәрі сенің қатындарыңның кесірінен. Зайра, саған не болған? Қандай қатындар? Сенің көңілдестерің. Қайдағы көңілдестер? Сенімен бірге өмірімді бір ретте көзіңе шөп салған емеспін. Тіпті ол жөнінде ойлаған да емеспін. Енді сол ойлайтын шақ келген сияқты. Сен не деп тұрсың? Осының бәрін қайдан ойлап тапқансың? Сенің күмәніңнің бәрі былжырап. Жұмыста мені іздеп үйге телефон соққан шығар. Тамақ бересің бе, бермейсің ба? Саған тоқал тамақ берсін. Зайра, сен не деп жатырсың? Қайдағы тоқал? Болат, саған не болды? Дәріңді салшы аузыңа. Дәріңді салшы. Болат, қады. Алло, жедел жәрдем. Жедел жәрдем кешікпей келсе де, Болатты емханаға жатқызуға тура келді. Зайра емхана дәлісінде ары-бері жүріп, өзін қоярға жер таппай әлек болды. Дәрігерлердің айтуы бойынша Болат микроинфаркт алған. Дер кезінде көмек көрсетілгендіктен аман қалғанын хабарлайды. Дәрігер, мұндасының қалай болды? Жаман емес, жақсы болады, уайымдамаңыз. Тек шаршағандықтан болар. Күйзеліс бар ма, жұмысында дағдарыс бар ма? Иә, жұмысы ғой сол. Қазіргі дағдарыстың уақыты емес па, бәрі ойлағандай болмайды. Сіз уайымдамаңыз. Тек қана ең бастысы жаманның бәрі артта қалды. Сіз уайымдамаңыз. Тек үйде де тыныштық болу керек. Жақсы ма? Әрине. Рахмет сізге, дәрігер. Күйеуіңіздің қалпына келтіру үшін 3 айда кем дегенде уақыт керек. Мен сізге дәрілердің тізімін жазып берейін. Жақсы ма? Уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Рахмет сізге, дәрігер. Зайра үйіне келген бетте көңілі босап, көзіне жас алды. Айнымас құрбысы Нағима оған ортақтасты. Өзімді кінәлі адам сияқты сезінемін. Мен байбалам салмаған кезде бұндай жағдай болмас еді. Қош, несіне кінәлі санайсың? Өмірде тек бір рет айып салған екенсің. Мен оған өмірімде бірінші рет көңілдесің бар деп кінә тақтым. Сол кездегі оның түрін көрсең ғой, қызарып кетті. Ол сенен қорққаннан емес, ол сенен ұялғаннан қызарып кетті. Білмеймін. Ауруханадағы дәрігерде үйдегі болған кикілжіңді білетін адамдай. Тыныштық керек деді. Масқара ұят болды енді. Енді не істейсің, онда отыра бер сөйтіп, ана көңілдес үйге кіріп келгенше. Барлық бәле бизнесінде шығар. Осы Зайра соқыр сияқты. Енді мына микроинфаркттың кесірінен өзін-өз кінәлайтын болады. Сөйтіп жүрген кезде шындықтың да беті ашылмас. Бірақ осы жағдайға түсіп, өзі ауырып қалғанына мен сенімдімін. Бейшара құрылмай. Бұның бәрінді ұмытуға әлі ерте. Ана көңілдес сенің орныңды басып қалуға ұмтылса, онда бұның бір сыры бар. Мен сенбеймін. Болаттың көңілдесі бар дегенді ойлағымда келмейді. Барлық бәле сол бизнесте шығар. Мен компанияға барып, мән жайды білген дұрыс болар. Өзің біл онда. Зайра түні бойы көз ілмеді. Күйеуінің ісіне араласқаны дұрыс па, дұрыс емес пе біле алмады. Бірақ барлық жайды анықтап,
тоқ етерін біліп, көңілін орнына түсіру дұрыс шешім болады деп ойлады. Сондықтан келесі күні Зайра күйеуінің жұмысына барды. Не айта беріңіз? Рахмет. Мен соңғы кезде қатты уайымдап жүрмін. Болаттың күйзелістері де жиілеп кетті. Және де соңғы бизнестерінде туған проблемалар тағы бар. Ол қандай проблема? Сіздерде бәрі дұрыс еді. Қалайша ол өзі маған айтты ғой, бизнесте біршама проблемалар туындады. Ол еш уайымдайтын ештеңе жоқ. Бизнес баяғыша бір қалыпты дөңгелеп жатыр. Қалайша? Енді өзіңіз білесіз ғой, күйеуіңіз қандай тиянақты адам екен. Ол кісі енді жылдағы отчеттармен бір қалыпты жүріп жатыр. Мәссаған. Әшейін. Ол мені алаңдатпайын деген шығар. Бәрі жақсы болса, Құдайға шүкір. Ол алаңдайтын ештеңесі жоқ. Бірақ алдында ол кісі қызметкерлерге арналған сыйақыны бюджетке аударуды бұйырған маған. Ал алдыңғы күні сол бюджеттегі ақшаның барлығын бір басқа шотқа аударды. Шынымен де қызық екен. Зайра мен Болаттың бірге тұрып жатқандарына 20 жыл болды. Осы күнге дейін Зайра өз жанұясын үлгілі отбасы деп санап келді. Соңғы кезде күйеуінің мінез құлқы өзгергенін байқайды. Болат жиі кешігетінді шығарды. Жұмыстан сілесі құрып шаршап келетін болды. Оның үстіне күйеуінің банк шотындағы барлық ақшаны алып алғанын білді. Мұны естіген құрбысы Болаттың көңілдесі бар деп күмән туғызды. Болған жағдайда күйеуінен білгісі келіп, сұрақ астына алғанда жұбайының жүрегі ұстап емханадан бір-ақ шығады. Болат емханада жатқанда Зайра осыншама көп ақша Болатқа не үшін қажет болғанын анықтау үшін өзінше тексермек болады. Болаттың компаниясына барсам да, көңілім жай таппады. Бухгалтердің басқа шот туралы айтуы Болаттың соңғы кездегі түсініксіз мінез құлқын есіме түсірді. Машинаның ұзақ уақыт және қымбатқа жөнделуі, сейфтағы, банк шотындағы ақша. Сөйтсе де осының бәрі бизнестен туындаған мәселе ме деп ойлап қоямын. Солай болса, өте қиын болды. Ал егер олай болмай, бухгалтердің өзі болған жайдан бейхабар болатын болса, онда бір жамандықты күте бер десейші. Зайра барлық мәселеге қарамастан, күйеуі айығып кеткенше оны мазаламауды ойлады. Ертемен тамағын алып, күйеуіне қарай шықты. Алайда емханада көңіліне кірбің түсіретін тағы бір жай болды. Науқастар жататын бөлме есігінің жанында жас қызбен бетпе-бет келіп қалды. Жас қыз Болатқа мейірленіп, қолын бұлғаған болатын. Сәлем, жақсымын. Жақында дәрігерлер шығарамыз дейді. Жаңағы келген қызғы? Ана көршіге келген. Көршің ұйықтап жатыр емес па? Ол жақында ғана жан сақтау бөлмесінен ауыстырылды. Халі жоқ, тез шаршап қалады. Жатып ұйықтап қалғанда енді. Жаңағы қыз маған сенімен қоштасқандай көрінді. Ой, Зайра, қойшы. Қай-қайдағын айт. Ойдан шығармашы. Әдептілік көрсетіп, бәрімізбен қоштасқан ғой. Мен не істеуім керек еді? Ойдан бірнәрсе шығарғаннан басқа амалым қалмады. Барлық жайды дәл қазір талқылауға дайын емес едім. Жүрегімді ұстап қалды. Әрине сылтау айтып, құтылудың өзі қиын екен. Не істерімді білмедім. Бәрі қиын болып кетті. Мен Болатқа қанша сенгім келсе де, сен алмадым. Соқыр емеспін ғой. Ол қыздың Болатпен қоштасқанын көз-көзіммен көрдім. Оған палатадағы көршісінің ешқандай қатысы жоқ. Күмәнім күдік туғызды. Ұят болды. Анекдоттағыдай қызғаншақ әйелдің күйеуін кім көргеннен қызғанғандай болғым келмейді. Мүмкін менің басым шынымен де дұрыс емес шығар. Маған ақылдасып кеңесетін адам керек. Зайра ауыр ойға батып үйіне қайтты. Болған жағдайдың бәрін құрбысы Нағимаға айтып, сырымен бөлісуді жөн көрді. Себебі ойын бөлісерге басқа адамы да жоқ еді. Нағима, тыңдашы мені. Қызғаныштан ішім күйіп бара жатыр менің. Не оқапты? Не, Болат емханада жатып тағы бірдеңе білдіріп жатыр ма? Білмеймін. Не ойларымды да білмеймін. Қысқа соның палатасына мен бір жас қызды кездестірдім. Мүмкін көңілдері шығар, келіп кеткен. Қалай екен, шығып тұр ма? Жоқ. Онда ештеңесі жоқ. Бірақ Болат қатты абыржып қалды. Міне,
осының өзі қорқынышты қойшы, ондай мүләйімсіген әйелдер сөйтіп біреудің байын тартып сөйтіп жүреді олар. Енді ол палатаға келетіндей, ауруханаға келетіндей сондай арсыз емес шығар. Ондай қызға ұқсамайды. Міне осының өзі қорқынышты емес пе? Өзің ойлашы, ана компаниядағы ақшалар, соның бәрі қайда кетіп жатыр? Ойласай өзің. Ол компанияның проблемасы шығар. Ой, қойшы, сен қашан түсінесің осының бәрін? Сен тағы дұрыс айтасың, Нағима. Білмеймін не істерімді. Осыған көзің жетті ме ақыры? Әйтеуір бір нәрсені түсінді. Өзінің Болатты әлпештегеннен басқа еш нәрсені білмейді. Сөйтіп жүрген кезде еш нәрсенің бетте ашылмас. Ана жас қыз Болаттың басын айландырып алса, мен оған таң қалмаймын. Қазіргі жас қыздардан көзді таса қалдырмау керек. Күйеуіңді тартып алуы да мүмкін. Біздің Зайра ма? Өзінше қызғаншақтығынан ұялып жүрген түрі ғой. Зайра емханадан телефон шалған кезде күйеуіне барайын деп жиналып жатқан болатын. Дәрігердің айтқандары ол үшін нағыз масқараның өзі болды. Алло, Зайра, саламатсыз ба? Болатты көрдіңіз ба? Үйге келді ме Болат? Кеше сізбен бірге ауруханада жолықтық қой. Мен қазір ауруханаға жиналып жатырмын. Ол емханада жоқ. Бағана күзетшілер айтып еді маған, джипке отырып кетті деп. Мен ойладым сіздерге үйге кеткен шығар деп. Түсінбедім. Жоғы қалай? Сіздерге қарай баратын шығар, әлі жете қоймады. Бір болжам болса, маған хабарын беріңізші. Әрине бір хабар берсек, айтармын, алаңдамаңыз. Болған оқиғадан кейін Зайраның көңілі түсіп кетеді. Болат үйге келмек түгілі Зайрамен хабарласпайды да, емханадан шығып, оның басқа қай жерге баруы мүмкін. Мен түсінбеймін. Неге денсаулығын ойламайды? Телефонға да жауап бермейді. Таныстарына телефон соқпадым. Күлкі болудан қорықтым. Не істерімді білмей басым қатты. Қасықтап жинаған абыройымның шелектіп төгілгендей болды. Осы жайттың менің отбасымда болып жатқанына мүлдем сенгім келмейді. Өмірімде бірінші рет, өмірімнің жартысын бірге өткізген күйеуімді менен жасырған құпиялар үшін жек көріп кеттім. Мен оны мүлдем білмейді екем. Күні бойы Зайра өзін қоярға жер таппайды. Айнымас құрбысы Нағима жанында болды. Зайра полицияға хабарлайын деп жатқанда, кезекші дәрігер Болаттың қайтып келгенін айтады. Ол күйеуіне келесі күні таңертеңмен баруды шешті. Бірақ жатар алдында өзінің электронды поштасын қарап отырып, Зайра белгісіз біреу жіберген хатты көріп қалды. Нағима, маған жібергендерін қарашы. Мына не деп жазып тұр? Сіздің күйеуіңізде роман. Арғырай не бар, не деп жазып көрші? Қайда, мен байқап тұрған жоқпын. Мына суреттерді қара. Міне сенің күйеуінің құпиясы ашыла бастады. Құдайым-ау, мынандайға қалай барып жүр, қалай даты барды мынаған? Суреттерден бір жерде түрі көрінбейді ғой. Суретке сен сапасына мән беріп не қыласың? Сен одан да рахмет айтсайшы осыған. Кімге, не үшін? Сенің көзіңді ашып берді. Сен үшін қаншама еңбек етті. Қара. Құдайым-ау, мен түн ұйқымды бөліп бұған уайымдап жүрсем, бұл осы қызбен қыдырып жүрген ба сонда? Сен былай істе. Ертең сорпаның орнына осы суреттерді апарып көрсет. Көрсін. Негіз бар ғой. Бұнда еркектермен өмір сүргенше өтірікші еркектермен. Онда жалғыз қалғанның өзі артық. Ой, Нағимаш. Бұл ауруханадан да сол қыз үшін қашып кеткен ғой. Мүмкін. Масқара. Бұдан бұндай шығады деп ойламаған едім мен. Мен жалғыз қалғандай болып, бәрі бітті ме деп ойладым. Сондай мақтан тұтқан отбасымның шаңырағы ортасына түскеніме. Бұрын біреулердің көңілдестері, ажырасқандары естіген кезде мүлдем сенбейтін едім. Өмірімде бұндай жайттар менімен болмайтындай сенімдедім. Менің маңдайыма осындай мазақ болу жазылған шығар. Зайра Болаттан шындықты біле алмады. Емханада Болаттың жағдайы нашарлап кеткені жайлы дәрігерлер хабар береді. Сөйтсе, Болат инфаркт алған екен. Дәрігерлер жан сақтау бөлмесінде оның өмірі үшін күресуде. Ерлан, папам нашарлады. Бәрі бітті, жеткен жер осы болды. Қош, бәрін төндірмей. Қазір деген дәрігерлер барлық инфарктты емдеп жатыр ғой, ештемес жоқ. Айтқандарың келсін. Аман қалса екен. Мен Болатсыз қалай өмір сүремін? Құрбым,
Сен бәрібір де онымен бірге тұрмайтын есіңе салайын ба? Ана сумкада саған деген жасаған опасыздықтардың дәлелдері бар. Мейлі. Аман қалса болды. Кездесе көңілдесімен кездесе берсін. Мен сені түсінбеймін. Кеше ғана өміріңмен қоштаспақшы болып жатыр едің ғой? Бүгін не деп отырсың сен? Болды. Аман болсын. Мен енді оған ешқашан ештеңе деп айтпаймын. Мен солай шештім. Мен сені түсінбеймін. Сен намысың қайда? Зайраға қараған сайын құрбымның нағыз ақымақ екеніне мен енді көзім жетті. Осы уақытқа шейін ана күйеуі опасыздық жасады оған. Жас қыздармен көңіл қосты. Ал болса оның денсаулығын ойлайды ғой. Квартирасы қаражатты әкелмей квартирасынан да қуып жатыр. Басқа біреу болса, оның киімін баяғыда емханада жатқан кезде жинап қояр еді. Біздің Зайра данышпан, тіпті Майк Тереза. Дәрігер, күйеуім жағдай қалай болды? Жағдайы жаман емес, уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Тек осындай жастарда жиі кездесіп тұрады бұндай жағдайлар. Күйеуімді көрсем бола ма? Жоқ, бүгін көре алмайсыздар, ертең келіңіздер. Енді бұдан кейінгі жағдайы қалай болмақ ол кісінің? Бұдан кейінгі жағдайы енді ол кісіге көп демалу керек. Жұмысын қойып кішкене үйде болса екен. Опас, қайта беріңіз. Мен осында қалайын. Жоқ, барлықтарыңыз шаршадыңыздар. Үйге қайтыңыздар, демалыңыздар. Ертең таңертең келесіздер. Егер де бір нәрсе қажет болса, мен сіздерге өзім хабар беремін. Кейде жаныңды түсінер адамды таппай, жер бетінде жападан жалғыз қалғандай күй кешесің. Неге біреудің бағы жанып, енді біреуге жылап жүру ғана жазылған деп қынжыласың. Бірақ тағдырға өзіңнің бақытты болуға лайықты жан екеніңді қалай дәлелдейсің? Қалай өмірдегі қиындықтарды жеңіп, қуанышқа бөленуге болады? Ол мүмкін нәрсе емес пе? Өйткені кез келген адамның бақытты болуға қақысы бар. Тек оған апарар жол әркімде әртүрлі. Зайра мен Болат 20 жыл бойы бірге тұрды. Олардың ұлы Ерлан 18-те, ол колледжде оқиды. Зайра әрқашан байсалды мінезімен ерекше еді. Оның бұл мінезі Қонақбаевтар отбасында ұрыс-керіс, жанжалдың болмауына себепші болды. Таныстары мен туысқандары Қонақбаевтар жанұясын үлгілі отбасы деп санайтын. Осы уақытқа дейін Зайраның өзі де солай деп ойлап келген еді. Кейінгі кезде күйеуінің мінез құлқы өзгергенін байқайды. Болат жиі кешігетінді шығарды. Үнемі көңілсіз болып шаршап келетін болды. Қалжыңдасуы да сиреп кетті. Ұйқысы қанбай, тәбеті де болмай жүрді. Зайра оның денсаулығын уайымдай бастады. Күйеуінің осындай күйде болуына белгісіз телефон қоңырауларының қаншалықты қатысы бар болуы мүмкін. Кейінгі кезде Болат сол қоңырауларға бөлмеден шығып кетіп сөйлесетін болып жүр. Әрине, екі адам ұзақ уақыт бірге тұрғандықтан арадағы романтика жоғалады емес пе? Мұның бәрі жақын адамдардың бір-біріне деген құрметі, сыйласымдылығының арқасында шешіледі. Мен өмірде өле-өлгенше адал махаббаттың болатындығына сенбеймін. Ал бір-біріне деген құрметтің, сыйласымдылықтың, сенімділіктің болатынына қатты сенемін. Мені кейін кезде бөтен олар мазалап жүр. Сол күні Зайра күйеуінен базарға барып келуін өтінді. Бірақ Болат бара алмайтынын кесіп айтты. Зайра таң қалды. Өйткені олар көп жыл бойы азық-түлік алуға сәрсенбі күндері барушы еді. Апара алмаймын. Не болып қалды, бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс. Тек машина жөндеуге беріп қойып едім. Оған не болды? Сен маған машина туралы ештеңе айтпадың ғой. Соншалықты ештеңе емес. Жай ұсақ-түйек. Жұмысыңды ашы, бәрі жақсы ма? Иә, жұмыс дұрыс. Жұмыс жүріп жатыр. Кейін кезде табыс азайған өзің білесің ғой, дағдарыстың кесірі. Бір жөні болар енді. Әрине. Телефон шалып Иә, маған біреу телефон шалды. Біз Болат екеуміздің ара қатынасымыз шынайы ашық еді. Біз бір-бірімізді ешқашан алдаған емеспіз. Бірақ кейін кезде Болаттың мінез құлқының қатты өзгеріп кеткенін байқап жүрмін. Оның үстіне мен орынсыз ұрыс шығаратын адам емеспін. Ол өзінің жұмыста мәселесінің туындағанын, жұмыстың болмай жүргенін айтты емес пе? Мүмкін мінезінің өзгергені сондықтан да болар. Әрине, Зайраның көп жыл бойы дәстүрге айналған кестесін бұзуға тура келді. Бірақ бостан бос жанжал шығармай, базарға демалыс күндері барамыз деп шешті. Алайда, аптаның соңында да машина жөндеуден шыға қоймады.
Болат, қыс босап қалды. Сен ертең біздің көлігімізбен мені базарға апарып кел азық түлік алғанға. Ренжіме, апара алмаймын. Не болды? Машинені жөндеуге қойып едім. Бұзылған жерлері бар екен. Қазір түзетіп olmasa кейін қол жетпей кетеді ғой. Қызық екен, сенің машинаң жап-жаңа емес пе? Айтпақшы, ертеңгісін Ерланның оқуының ақшасын төлейін деп, сейфін ақшалайын десем ақша жоқ. Мен оны машина жөндеу ақысы үшін алып едім. Сондай көп пе? Ол қандай сиқырлы жөндеу болды? Зайра, түсінесің бе? Мен ескі, сапасыз запчасть үшін базарға бармаймын ғой. Ал салондағы бағасы қымбат, өсіп кеткен. Онда дүйсенбі күні шоттан ақша ал. Сабақтың ақшасын төлеу керек қой. Не болғанын түсінесің бе, Зайра? Шотта да ақша жоқ. Сонда машинаның қай жері бұзылды? Компанияның жарты бюджетін қажет ететіндей? Зайра, өтінем, мен сені мазалағым келмеді. Компанияның жұмысы жүрмей жатыр. Дағдарыс, жаңа бағалар. Қысқасы, бизнес үшін маған ақша қажет болды. Бизнесте келеңсіз жағдайлар әркез болып тұрады емес пе? Бірақ Болат сенуге тұрарлық, жолы болғыш адам. Ол қандай қиыншылық болса да жеңіп шыға алатын. Әрине, отбасылық қаражатты менімен ақылдаспай жұмсап қойған дұрыс болмады. Екінші жағынан, ол өзінің мәселелерімен менің басымды ауыртқысы келмегендағы. Зайраның көңілі орнына түсіп, ұлы мен күйеуін қуанту үшін жақсылап тұрып дастархан жаюды ұйғарады. Ас әзірлеп жүргенде, оған жақын құрбысы Нағима келіп қалады. Күйеуі жұмысынан кешігіп жатты. Зайра өзі үлгермей жатқан соң, жолдасының кешігіп жатқанын байқамай да қалады. Сөйтіп жүргенде, кенет телефон шырылдайды. Алло. Алло, тыңдап тұрмын. Сәлеметсіз бе? Болатты бола ма екен? Ол үйде жоқ. Кім екен оны сұрап тұрған? Кешіріңіз. Алло. Не болды? Номермен қателесті ме? Олай емес сияқты. Бір қыз. Болат сұрап. Мәссаған. Ал керек болса. Несіне күлесің? Жетпегені маған осы еді енді. Күлетінде жайт емес қой? Жүрегім қобал жолы. Бәрі дұрыс деп айтайын десем, олай емес анық. Болаттың бизнесінде проблемалар болып тұратын. Бұндайды бұрында көргенбіз. Бірақ мәселенің бәрін өзі шешетін. Бөтен біреудің араласқанын қаламайтын. Ал енді міне, кез келген нәрседен күмәнданатын болдым. Құрбыммен бір нәрсеге алаңдайтын сияқтымын. Қош, өміріңде бірінші телефон соққан екен бір қыз. Не болды соған сыншама? Бұндай жағдай бұрында болған. Мен тамақ істеп жатқан кезде Болат телефонды алатын да сыртқа шығып кететін. Я? Онда ол бекер емес. Бірақ кейбіреулер үйлене сап жүріп жатады ғой осы. Кейбіреулер ашық жүреді. А сені 20 жыл бойы алдамаған. Мен басында Болаттың Зайраның көзіне шөп салып жүргенін сезген едім. Ол өмір бойы адал болды дейсіз бе? Қойыңызшы, еркектердің бәрі сондай жүрісті емес пе? Біздің тіпті Зайра оны байқамайды да, көрмейді да, бақытты адам. Меніңше Зайра Болатты өз көңілдесімен төсекте ұстап алса да, оған сенбейтін сияқты. Сонда сен не? Болаттың көңілдесі бар дегің келіп тұр ма? Сандырақтамаш. Енді өзің ойлап қараш. Ұялы телефон тұрған кезде неге ол сенің үйіңе телефон соғады? Көңілдестер әйелдерін білмегенін қалай ма деп ойласам мен. Ол ғажап емес. Мүмкін олай сенің орныңды басып қалу үшін әдес деп жатқан шығар. Мүмкін жүкті болып қалды ма? Нағима! Рахмет саған, жұбаттың мені. Мен өзің ойлап қараш, компаниядағы ақша бәрі қайда кетіп жатыр? Ақша демекші Болат, кейін кезде шынымен де үйден ақша алып жүр. Баламның сабағының ақшасын төлеу үшін сейфтен ақша алайын десем ақша жоқ. Ол көлігінің